қайырлы кеш кеш жарық түлектер ә, біз ұбт екі мың жиырма үш тест талдау жалғастырамыз ә, ұлттық тестті орталығы ұсынған жаңа нұсқалардың екінші нұсқасы соны талдайтын боламыз так бүгін бізде бірінші сұрақ былай дейді да, бір мың сегіз жүз алпыс жеті алпыс сегізінші жылдары реформалар негізінде артықшылықтары шектелген әлеуметтік ә, топтар иә артықшылықтары шектелген әлеуметтік топ бұл жерде енді сұлтандар болады яғни шыңғыс шыңғыс ұрпақтарының артықшылықтары шектеледі жаңағы басында енді патша үкіметі қазақстанды жаулаған кезде бұларға артықшылықтар берді себебі патша үкіметі қорықты что халықты көтеріліске бастап шығып кетуге бұлардың қауқары келет бұлардың мүмкіндігі бар сондықтан халықты бастап көтеріліске шықпас үшін бұларға жағдай жасау керектігін түсінді кейін бара бара бұлардың халықтан алшақтағанын халықтан арасының үзілгенін білгеннен кейін патша үкіметі бұлардан айрықша жағдайларды ақырындап алып тастай бастады даже бір мың жылы ә, жаңағы шыңғыс ұрпағы болмасаң да иә төре болмасаң да мын шыңғыс ұрпағы болмасаң да сен хан сайлана аласың жаңағы ға сұлтан аға сұлтан хан деппін ғой аға сұлтан округтің басшысы сияқты ж лауазымдарды сен шыңғыс ұрпағы болмасаң да сайлана алатын болдың оған дейін жаңағы аға сұлтандар сұлтандар бұлар тек шыңғыс ұрпағынан ғана шығып отырды бұл ә, жарлықты жаңағы мың сегіз жүз елу күшін жойды міне содан кейін алпыс жеті алпыс сегіз артықшылықтар шектеле бастады мұның бәрі осы реформаға байланысты ә, жүргізілді келесі түрі тілінде жазылған алғашқы энциклопедиялық еңбек ө, бұл еңбектің атауы бізде ө, құтты білік құтты білік еңбегі бұл еңбек кімдікі бұл құтты білік жүсіп бала еңбегі жүсіп ә, бала сағынның еңбегі жүсіп баласағының атақты құтадғ білік құтты білеген еңбегі енді мыналардың да авторлары бар мына шығармалардың масқұт кестелері бұл әл бирунидікі әл бируни жәңеғы аспан әлемі туралы қалай дейді мынау ньютоннан коперниктен галилейден бұрын алты ғасыр бұрын айтып тастаған ғалым әл бируни 11 бірінші ғасырда иә он ғасырда әл бирунидің ғасыры деп атайды әл бирунидің ғасыры деп айтады әлем ғалымдарында ақиқат сыйы ахмет югеникидікі ахмет ә, югеникидікі ә, югеники деген ә, ақын бар сол кісінің шығармасы енді азаматтық саясат бұл әл фарабидікі әл фарабидікі әл фарабидің еңбегі міне осылар сияқты тұлғалар сұралады мысалы құттыбілік жүсіп баласағын ә, тағы кімдікін айтуға болады шығармаларда жылнамалар жинағы деген бар жамиғат таарих ә, жылнамалар жинағы осы менің каналымның аты жылнамалар жинағы бұл кім ә, қадырғали жалайридікі ә, даналық кітабы диуани хикмет даналық кітабы даналық кітабы қысқартып жаза берейін бұл ә, қожа ахмет яссауидікі яссауидікі тағы қандай кітаптар бар ә, түрік шежіресі деген бар 16 алтыншы ғасырда жазылған түрік шежіресі түрік шежіресі былтыр келді ұбт шежіресі бұл, да. бұл әбілғазынікі әбілғазы бахадүрдікі хан ә, одан кейін ә, түркі тілдерінің сөздігі ә, диғани лұғат әт түрік түркі ә, түркі тілдерінің сөздік ол махұмұт қашқаридікі иә қашқаридікі міне осындай біраз тұлғалардың еңбектері келеді ұбтда ажыратып анықтап ә, жаттап алсаңыздар ә, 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 болады еңбектерін сөйтіп бізде энциклопедиялық еңбек жүсіп баласағұнның құтты білік еңбегі қарахандар заманда өмір сүрген ә, жаңағы несінде он ә, он ғасырлар арасындағы дамыған орта ғасырдың тұлғалары болады ары қарай кеңес үкіметі орнаған соң қазақстанда білім беру саласында бірінші болып қолға алған іс шара бұл енді түсінікті сауатсыздықты жою бұл жерде білім беру саласы деп сұрап тұр иә көрдіңіз ба соған байланысты ол әрине сауатсыздықты жою деген науқан болды бұл туралы да біраз айтылады даталар және нелер бір мың тоғыз жүз он тоғызыншы жылы мынау коммунистік жүйе орнағаннан кейін сауатсыздықты сауатсыздықты жою туралы декрет қабылданды. сауатсыздықты жою туралы декрет қабылданды 1926 бұл біздің жылы бұл біздің өзінде иә акср-дің өзінде жаңағы бірыңғай еңбек мектептері туралы жарғы бірыңғай еңбек мектептер туралы жарғы қабылданды енді ә, көп бұл туралы жаңағы сұрақтар шығара беруге қызыл крест жаңағы қызылотау оқыту орталықтары тағы басқа ә, мындай сұрақ бар былтыр ұбт да келді есімде қалуша бір мың жылы мынау мектепте қазір оқисыңдар ғой әлі күнге дейін мбп сабағы иә жаңағы әскери дайындық осының арғы советтік кезеңде мынау бір мың бастап қабылданған әскери әскери мынау міндеткерлікті мектепке енгізу яғни әскери сабақтар өту әскери сабақ өту мектепте осы бір мың тоғыз жүз отыз тоғызыншы жылдан бастап енгізілді кеңес үкіметінде осы былтыр жиырма екінің ұбтсында осы сұрақ келді келді ары қарай екі мың жиырмаыншы жылы елімізде жүз жетпіс бес жылдық мерейтойы аталып өтілген қазақ халқының аса көрнекті ойшылы абай құнанбайұлы бір мың жүз жетпіс бес жылдығы жүз елу жылдығы деген баяғыда сұрағында келетін міне жүз елу жылдығы қашан тоқсан бесінші жылы атап өтілді сонымен қатар кімдерді айтуға болады тоқсан алтыншы жылы ғасырдың гомері атанған жамбыл жабаевтың жүз елу жылдығы міне ұбтда келген 20 ғасырдың гомері атанған тұлға жамбыл жабаев 97 жеті мұхтар әуезовтің тоқсан тоғызыншы қаныш сәтбаевтың екі мыңыншы жылы сәбит мұқановтың екі мың екінші жылы ғабит мүсіреповтің жүз жылдықтары екі мың үшінші жылы махамбет өтемісұлының екі мың төртінші марғұлан мен қастеев суретші 1960 жылы Ахмет Жубановтың жүзүндігі, 2007 жылы Аржан Машанидің, 2014 Шәкен Аймаутовтың, 2015 жылғы Ассисен Берлиннің, 2016 Әлихан Бөкейханның 150 жүзүндігі, аа, 2018 Қарағандыда Бухар Жыраудың 350 жылдығы, а 2020 мен Абайдың 175 жылдығы және Әл-Фарабидің 1150 жылдығы осындай даталар бар ал тарихи қалаларда мысалы юнеско көлемінде аталып өтілген екі мыңыншы жылы түркістан қаласының мың бес жүз жылдығы марқұм боксер бекзат саттархановтың сидней олимпиадасын ұтқан жылы осы мен телевидениеден көр әлі есімде мен осы жеңісімді түркістанның мың бес жүз жылдығына арнаймын деген сөзі болатын екі мың екі тараздың екі мың жылдығы мен тарихи қала ғой тараз екі мың сегізінші жылы қыз жібек эпосының бес жүз жылдығы иә сондай тарихи даталар <coughs> енгізілген сонымен жүз жетпіс бес жылдығы бұл екі мың жиырманшы жылы елімізде абай құнанбайұлының жүз жетпіс бес жылдығы аталып өтілген екен жер иеленудің иықталық жүйесін қалыптастырған мемлекет иықталық жүйе бірден ойланудың керегі жоқ бұл иықталық жүйе қарахандарда иықталық жүйе ең алғаш исламды мемлекеттік дін деп қабылдады ғой содан иықталық жүйе қалыптасты иықталық қарахандарда сосын мына вақв лақовтық деген мынау қарахандардан бастау алады тоже ислам дінін қабылдаған бұл ә, мұсылман жер иелеріне дін иелеріне иә мұсылман дін ә, мұсылман дін берілетін жер дін иелеріне мешіт салуға медресе салуға ма жаңағы моллалардың имамдардың үй салуына деген сияқты мұсылман дін басшыларыны дін берілетін жерлер бақыптық жерлер деп аталады бұл бәрі осы иқта бақып бұл хандардың заманында қалыптасты ары қарай он сегізінші ғасырдың екінші жартысында жойылған көшпенділердің соңғы империясы жоңғар хандығы жоңғар хандығы жоңғар хандығынан кейін көшпенділердің бір дүркіретіп бір біраз жерді жаулаған ешқандай мемлекет болған жоқ қазақ хандығы да әлсіреп бара бара бәрі орысқа жаңағы көшпенділер уже отарға айланып кетті соңғы осы жоңғар хандығы болды оныншы сыныптың оқулығында айтылады ғой ә, анау қалай көшпенділердің үш үлгісі ерте көшпенділердің үш үлгісі ә, сол жерде де айтып қосып кетеді біріншісінде көсемдік иә көсемдік бұған кімдер жатады көсемдік сақтар сақтар екіншісі ерте көшпенділер империясы бұған кім ғұн жатады егер осындай сұрақ болса иә ал соның классикалық кезең классикалық кезеңі болса түрік қағанаты классикалық кезеңі түрік қағанаты ал үшіншісі дамыған дамыған көшпенділер империясы деген сұрақ келі сол моңғол шапқыншылығы моңғол мемлекет моңғол империясы шыңғысхан құрған ол жерде жаңағы заңдар болды мәжбүрлеу қатар жүргізілді міне осындай үш түрлісін айтатын көшпенділерде көсемдік сақтар ерте көшпенділер империясы ғұн классикалық кезеңі түрік қағанаты дамыған көшпенділер империясы моңғол империясы ал соңында ең соңғы міне көшпенділердің соңғы империясы деген сұрақ келсе бұл жоңғар хандығы осындай бөлінудер бар жауап келесі он сегізінші ғасырдың соңғы ширегінде кіші жүзде хан билігін реформалаған ә, реформалау бұл енді барон игельстронның реформасы Елстрім реформасы деп айтылады бұл кім нұралы хан тақтан кетті нұралының тақтан кетуімен бір мың он 1786 жылы бұл реформаны жүзеге асырды бірақ бұл жүзеге мен қабылдады бірақ іске аспай қалды кейін қайта хан сайлау қалпына келтірілді енді мына тұлғалар да бар мысалға 1822 жылы орта жүздегі сібір қырғыздарының жарғысының авторы бұл спиранский губернатор 1824 мың сегіз жүз жиырма төртінші жылғы орынбор қырғыздарының авторы эссен бұл сол генерал губернаторлар ал дал дегеніміз бұл кіші жүз қазақтар туралы дерек қалдырған махамбетпен дос болған орыс зерттеушісі дал ә, дал осыларды айтады сонымен Егел-Стром реформасы он сегізінші ғасырдың соңғы ширегінде келесі абылай ханның ресейге бағынышты болуға ант бере отырып қытай елімен дипломатиялық қарым қатынас орнатудағы басты мақсаты басты мақсаты енді жоңғарлардан қорғану бұны енді ішінде келетін осы болу керек қытайдан келетін қауіптің алдын алу ол үшін енді орыспен де дос болу қытаймен де ә жаңағы нетуге болуы мүмкін қытайдың әскери бекіністерін құлату ол да мақсатында бар бірақ енді ол үшін жаңағы қытай елімен дипломатиялық қатынас орнату емес қой және қырғыздарға қарсы шабуылға шығу қырғыздарға енді ол бөлек несі бір мың жеті жүз жетпіс бірден ба сол кездерден бастап жетпісінші жылдары жетпісінші жылдардың ішінде бұл қырғыздарды талқандайтын кезең болады енді меніңше бұл жерде жауап сол жоңғарлардан қорғану болса керек ресейге де бағынышты болып қытайдың елімен дипломатиялық қатынас орнату арқылы ә, жоңғарларға қарсы тұруға да мүмкіндік мүмкініиә келесі жиырмаыншы ғасырдың отызыншы жылдары қазақтардың шетелге қоныс аударуына себеп болған оқиға бұл енді бұл кезде қандай саясат болды соны табу керек отызыншы жылдары әскери коммунизм бір мың тоғыз жүз он сегіз бір мың тоғыз жүз жиырма кеңес үкіметі кезінде соғысқа экономиканы бейімдеу азамат соғысы жылдарында жүргізген саясат тың егер енді бір мың тоғыз жүз елу төртінші жылы сталин қайтыс болып орнына хрущевтың келуімен тың және тыңайған жерлерді игеру саясаты жүргізіледі ұжымдастыру бір мың тоғыз жүз жиырма сегіз жиырма жеті жиырма сегізден ары қарай бір мың тоғыз жүз отыз үшке дейін баруға бар, барады деуге болады Жес 1921, 1925 жаңа экономикалық саясаттың болды міне ә, осы кезеңдер енді бұның ішінде келіп тұрғаны ұжымдастыру саясаты ұжымдастыру деген жаңағы бір ортақ қазан бір ортақ коммуналарға біріктіру қазақ ауылдарын топтастыру осының соң аштық қалып келді бұның бәрі байлардың малын тартып алды осы ұжымдастыру деген бәле саясат қазақтың тең жартысын қырып кетті сол кезде міне сол осы шетелге көшіп кетті қаншама бір миллионға жуық қазақ міне осы кезде айтып тұр ұжымдастыру саясаты ары Қар қарай келесі орыс князтермен тұрақты сыртқы саяси қатынастар жасаған алғашқы мемлекет тұрақты сыртқы қатынас жасаған мынаның ішінде қайсы келеді деп болады шағатай болған жоқ юань ол қытайда болды моғолстан жетісуда бұның ішінде келетін енді орыстар мен әрине алтын орда алтын орда сыртқы саясат болды алтын орда құдандалы болды байланыстар орнатты деген сияқты ә, келесі ә, контекст жібек сауданың басты тауар саналды дейді ғалымдардың пайымдауынша жібек өндіру технологиясы осыдан алты мың жыл бұрын ашылған жібек металдар адамдар ерте замандарда ақ жоғары бағалаған жібек жұқа жеңіл жұмсақ мата таза және табиғи болғандықтан зар, ә, залалсыздандыру қасиеті де бар жібек өндіруші елдер мен оның тұтынушылары жібектен тігілген киімге жәндіктердің жоламайтынын байқаған жібек киімдер әдемі және ыңғайлы сәнді еді сондықтан жібек жасаудың құпиялары ғасырлар бойы қатаң сақталды қытайдан шығарылған маталар ұлы жібек жолы арқылы дүниежүзінің басқа аймақтарына таралып қазынаға мол табыс әкелді жібек жолы түркі бөлігінің халықаралық сауда маңызы зор болды зор еді Үл жібек жолы сауданы дамыту көптеген қалалардың пайда болуына өркендеуіне жол ашты бұл жол мемлекеттердің қалыптасуында әлемдік өркениеттің дамуында үлкен рөл атқарды шығыс пен батыс мәдениеті арасында байланыстырушы көпір саналды қысқасы жібек жолы туралы контекст сұрақ он бірінші мәтін мәтінде мән мәтінде пайдаланып дейді жібек жолы бойында орналасып іле алатауы етегінде транзиттік сауда орталығы болған қалаларды анықтаңыз енді бұл жерде іле алатауы деген тау баласын картаны бүгін, іле іле өзені деген тауыпалшы іле өзені қайда іле өзені міне ағып жатыр демек іленің бойындағы қалалар табады дейсің испиджаб отырар мына жақта жатыр келмейді түркістан тараз ол да тоже мына қазақстан жақта міне жатыр келмейді сауран суяп тоже мына жақта сауран міне жатыр келмейді суяп мына шудың бойында жатыр енді мына жерде талхиз алмалық міне осы қалалар осының бойында жт демек міне автомат картаны білген адам қиналмайды картаны білген адам тауып алады өзен көл тауларды білген адам иә ары қарай мән мәтінді пайдаланып ұлы жібек жолындағы саудада қытайдың басты тауарын анықтаңыз дейді енді басты тауар жаңа айтып тұр ғой жібек матасы қытайдан шығады келесі мән мәтінді және тарихи білімдерді пайдаланып жетісудағы аса ірі сауда және әкімшілік орталығы болған қаланы анықтаңыз тағы да сол жетісу болса қай жер жетісу балқаш пен ыстықкөлдің арасы міне осы екі аралықты жетісу дейді жетісу осы жерде қандай қала тұрміе талхиз тұр талхиз жетісудағы қалалардың бірілд қалғандары енді жаңағы сарайшық сарайшығымыз қайда сарайшық мына жақта жайықтың бойында міне сарайшық ноғай ордасының астанасы болған сығанақ міне тұр сырдарияның бойында отырар да сырдарияның бойында оңтүстік қазақстан болады мән және тарихи білімдерді пайдаланып алтыншы оныншы ғасырда ұлы жібек жолының негізгі дұрыс бағыттарын анықтаңыз дейді мына жібек жолының дұрыс бағыттары дей византиядан бастап сириядан бастап орта азия оңтүстік қазақстан шу алқап ыстық көл шығыс түркістан дейді бұл енді басталуы басталу, басталу тұрғысынан алғанда бұл келе қоймайды иә бірақ енді ұлы жібек жолының жаңағ қытайдан шыққан жағынан бастап есептегенде сирияға орта азияға оңтүстік қазақстан шу ә, шу алқабы ыстықкөл шығыс түркістан міне осы жақты алып жатыр ғой екіншісі екіншісі рим маңғыстау солтүстік қазақстан батыс сібір дейді бұл енді бұл жаққа келмейді бұл жаққа жібек жолы жоқ батыс сібірің мына жақта солтүстік қазақстан мына жақта мына жақта енді жоқ қой міне жібек жолының жолы жоқ мына біріншісіне келтіруге болады сирия үште, орта азия оңтүстік қазақстан шу ұстық көл міне мына жерлерді айтып жатырмын ыстықкөл шудың бойы қандай ә, оңтүстік қазақстан деген міне сырдария жақ және қай жер ұстық көл орта азия орта азия дегені осы өзіміздің жақты демек бірді кетіруге болады ә, екіншісі ә, үшіншісі екен ғой мынау иә рим маңғыстау дегендер бұлар келіп тұрған жоқ екіншісі византия дербент маңғыстау арал оңтүстік қазақстан Та бұл келеді византияда енді түрік қағанаты кезінде жібек сауданың орталығы болды жібек алатын басты ә, не болды дербент жәңағы қала мына батыс жақта дербент қалалары ә, сосын маңғыстау арал бойы оңтүстік қазақстан дейді дербент деген мына кавказда бүгінгі әзірбайжан жерінде кавказ тауларында ә, ә, тарихи қала алтын орданың жкеін таласқан қалалар маңғыстау міне өзіміздің маңғыстау облысы бұл жаққа келеді сол арал бойымен өтеді міне аралдың бойымен өтіп жатыр бат аралды және оңтүстік қазақстан бұлар да келеді енді үндістан каспий маңы шығыс қазақстан деген жоқ византияға келгенімен арал бойы сырдария маңғыстау жетісу жапония дейді қытайдан ары өтіп кеткен жоқ қой қазақстанға байланысты айтып жатыр бұл жерде енді бір мен екі келеді шамалы келетін осы бір мен екі д жауапты айтуға болады карта бойынша ұлы жібек жолының шығысқа шығатын қақпасы былтырда бар сұрақ жеке сұрақ болып келген егер міне шығысқа шығатын қақпасы жетісу мынау жетісу шығысқа шығатын қақпасы мынау оңтүстік қазақстан оңтүстік қазақстан батысқа шығатын қақпасы түсінікті ма яғни жетісу шығысқа шығатын қақпа қытайға шығатын қақпа ғой а жауап келесі контекст дейді түрік ақсүйектер жерлеген қорғандарға құлыптастар ғасырлар бойы қойылды құлыптас жазуларында түркі халқының өмір құндылықтары мен адамгершілік мұраттары мұраттар бейнеленген орхон енесей өзендерінде өзі өзі алқаптарындағы ескерткіштер түркі руна жазуының ғажайып үлгісі саналады ескерткіштер осы өңірде табылғандықтан орхон енесей жазуы деп аталады барлық жазулар түркі қоғамында бүкіл жұртшылық қорына арналған үндеулерден тұрады үндеу авторы халықты қаған маңына біріктіріп топтасуға шақырады білге қаған күлтегін құрметіне арналған қаған мен күлтегін құрметіне арналған жазулар шешендік өнер мен саяси прозаның тамаша үлгілері саналды ағашқа оймыш әдістемемен басып жазу да түркілердіңқ жетістігі болып сабылды Ксилографияны шығу тегі мөрден басталады түркі тілінде бұл әдіс аалғаш рет жетінші ғасырдың бас кезінде қолданылды Қалым малов өзінің көне түркі жазуының ескертіші аы теңбегінде шығыс түркістан қағаз өндіру қытайдағыдан да, Қытайдағы да сол кезеңде басталған қытайдағыда сол кезеңде басталған деп атап өтеді ә, рунатанудың ғылым ретінде ғалым ретінде екі ғасырлық тарихында еуропалық руна ескерткіштерінің бірден бір әлі күнге дейін оқылған жоқ иә еуропалық руна ескерткіштерінің бірде бір әлі күнге дейін оқылған жоқ ал сол кездегі көне түркі мәтіндер қазір қолданыстағы сөздей жақсы оқылады яғни европалық руналық ескерткіштер әлі оқылған жоқ ал есесіне түркілердің сол заманда жазған руна ескерткіші қазіргі сөздегідей қазіргі әріптердей сияқты оқылып келе жатыр дейді мынау енді бір оңай контекст екен мәтіні жаз ішінде жасырынып қана тұр көне көнежаз еңбектің авторы міне көрсетіп тұр малы малыв дейі кейбір осындай бір оп оңай контекстер келетіні бар бақыттарыңа орай міне малыв деп тұр ғой ішінде тұр рунатанудың танудың ғылыми ретінде екі ғасырлық тарихы оқылмаған екі ғасырлық тарихында оқылмаған ескерткіш европалық руна міне екі ғасырға жуық оқылмаған ескерткіш европалық руна ал оқылған ескерткіш болса түрік рунасы болады бұл жерде сіздерде оқылмаған да ескерткіш сұрап тұр жаңа айтып тұр ғой руналық европалық руна оқылмаған мәнмәтін бойынша түркі халқының өмірлік құндылықтары мен адамгершілік мұраттары бейнеленеді да мән бойынша түркі да халқының өмірлік құндылықтары мен адамгершілік мұраттары бейнеленді құлпытас жазуында құлпытас дегеніміз жаңағы жазылған тонң ескерткіштері жазылған ә, ескерткіштерде ары қарай алғаш ағашқа ойып жазу әдісі ағашқа ойып жазу әдісімен, ағашқа ойымыш әдісімен жазу, жазу. ксилография ксилография болады ал енді мынау петроглиф деген жартасқа жартас суреттер иә жартас суреттер жартас суреттер петроглифтер пиктография жартас жазуынан деп аталады мәтін бойынша түркі халқының қаған маңына бірігіп топтасуға шақырған үндеуін өн анықтаңыз архон енесей жазу түркі жазу архон елесе кодекс гуманикус дегеніміз бұл енді он төртінші он төртінші ғасырлардағы қыпшақтардың ә, сөздігі 13-14 ғасырлардағы қыпшақтарң бұл куман деп тұрған сол ғойн қыпшақтарды европалықтар қумандар кумандар ә, құмандар деп ататын қыпшақтардың сөздігі қыпшақтардың кітабы дегенді де білдіреді бехистун енді бұл сақтардағы парсы жазбасы жазбасы авеста бұл енді жаңағы зорастреизм ғой ә, зор эстризм дініндегі кітап соның қасиетті кітабы зарстризмдеп сонда норхон жазуы міне бүгінгі тақырыбымыз осы тестілеу орталығы шығарған жәңеғы бақылау жейміз ба пробный тесттері осы екен қарап отырсақ қиындығы жоқ оқыған балаларға оп оңай тауып алуға болады сонымен сау болыңыздар келесі кездескенше амандық болсын